Ұлттық рухани жаңғыру жобасы аясында жыл соңына дейін Қызылорданың өзінде Қармақшы мен Жаңақорған аудандарында 4 клуб ашылады. Сондай ақ Жалағаш пен Жаңақорғандағы 4 мәдениет үйі мен 4 ауылдық клуб қайта жаңғыртылады. Бұл туралы Сыр өңіріне жұмыс сапарымен келген мәдениет және спорт министрі Дәурен Абаев жеткізді. Сонымен қатар былтыр құрылысы басталған 11 спорт нысанының 4-еуі биыл пайдалануға беріледі. Мемлекет басшысының тапсырмасымен сырбойлықтар алдында есеп беріп, алдағы жоба жоспарды талқылауға келген Дәурен Абаев облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаевпен бірге мұз айдынына барды. Министр мәнерлеп сырғанаудың қыр-сырын меңгеріп жүрген өрендердің аяқ алысын байқап, олардың түрлі жарыстардан шет қалмауына баса мән беру керектігін айтты. Сондай-ақ көркем гимнастика мен шұғылданушылардың өнерін тамашалады. Одан әрі Тарлан спорт кешенінде пара олимпиадашылармен кездесті. Олардың талап-тілегін тыңдады, шаршалаң мен боз кілемде тер төгіп жүрген жекпе-жек шеберлерінің де дайындығын бағамдады. Ведомство басшысы тарихи өлкетану музейіндегі құнды жәдігерлермен де танысып, жалпы археологиялық жобаларға шолу жасады. Сығанақ, Жанкент, Сауран секілді көне шаһарларға келу жолын жақсартып, сырдағы туризмді дамыту тетіктерін талқылады. Жалпы осы инфрақұрылымдық мәселелерді әкімдік пен министрлік бірлесе шешуге уағдаласты. Спорт нысандары болсын, мәдениет саласына қатысты нысандар, соны бірлесе отырып жүзеге асырамыз. Біз оған дайынбыз. Биылдан бастап мәдениет архив ісі ұйымдарының барлық санатты қызметкерлерінің жалақысы жыл сайын орта есеппен 20%-ке артып отырады. Мемлекеттік стипендия 55 айлық есептік көрсеткішке дейін ұлғайтылды. Өзекті тақырыптарға қалам тербеп жүрген жастарға 5 миллион теңгелік сыйлық тағайындалды. Қаламгерлерге арналған айбос сыйлығын ұсынып жатырмыз. 7 номинация бойынша үздік проза, үздік поэзия, үздік драматургия сыйлығы. Тұрғындармен кездесуде сондай-ақ 500 мың бала қамтылған арт спорт бағдарламасының жай-жапсары да сөз болды. Қамбар Бекенов, Әлхайдар Тұрлыхан, Қызылорда, Хабар 24.